Ақтөбеде есірткі затын сақтап тасымалдаған сотталушыға үкім шықты. Енді ол 12 жылын абақтыда өткізетін болады. Өңірімізде жиым-терім науқаны басталды. Диқандар биыл бидай аз орлады деп отыр. Басты себеп қолайсыз ауа райы, жаңбыр аз жауған. АЗФ 13 баубақша ұжымын жер астынан шыққан су басты, алайда судың қайдан шығып жатқаны белгісіз. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Есірткі тасымалымен айналысқан 34 жастағы ақтөбелік 12 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол үстіміздегі жылдың 30-шы наурыз күні ұсталған болатын. Ер адамнан 1 тоннаға жуық марихуана мен 1 келіден астам гашиш, сондай-ақ 1 350 000 теңге ақша тәркіленді. Ақтөбе облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының үкімімен Азамат М. аса ірі мөлшердегі есірткі затын өткізу мақсатында заңсыз емденіп, сақтаған және тасымалдағаны үшін кінәлі деп танылып, оған 11 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ, апелляциялық тәртіпте қаралуда. Алтыншы тамыз күні өзін полиция қызметкерімін деп таныстырған алаяқ зейнеткердің 1 миллион теңгесін жымқырған жедел іздестіру шарасы барысында 32 жастағы ақтөбелік ұсталды. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Өңірде телефон алаяқтары көбейіп барады. Заман талабына сай олардың да әдіс тәсілдері күннен күнге өзгеруде. Эльмира Көшекбай әңгімелейді. 6 тамыз күні ақтөбелік зейнеткерге белгісіз нөмірден бейтаныс адам хабарласып, өзін полициямын деп таныстырған. Зейнеткердің сеніміне кіріп, апасының жол көлік оқиғасын жасағанын айтқан. Кейін істі жабу үшін ақша талап етіпті. Алаяқтың арбауына түскен әйел ойланбастан 1 миллион теңгесін берген. 6 тамызда қалалық полиция бөліміне зейнеткер әйел арызданды. Оның айтуынша, оған белгісіз адам қоңырау шалып, өзін полиция қызметкері ретінде таныстырып, әпкесі жол көлік оқиғасын жасағанын хабарлаған. Жалған полиция қызметкері жәбірленушіні оңалту және қылмыстық іс қозғамау үшін шамамен 1 миллион теңге талап еткен. Қатты алаңдаған әйел мән-жайды тексерместен алаяққа сеніп, сұраған ақшасын беріп жіберген. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында полицейлер жәбірленушінің үйіне қолма-қол ақша алу үшін келген жігітті анықтап ұстады. Ол 32 жастағы жергілікті тұрғын болып шықты. Полиция ұсталған адамның тағы бір ұқсас эпизодқа қатысы бар екенін анықтады. Полицейлердің айтуынша, телефон алаяқтарының басты құрбандары егде жастағылар. Жем болатындай зейнеткерлер, себебі оларды алдау қиынға соқпай. Алаяқтар оңай сенімге кіріп, айласын асырып жатады, дейді тәртіп сақшылары. Ол жоқ. Естіген жоқсыз ба? Естіген жоқ. Қалай қорғану керек деп ойлайсыз ондай жағдайда? Өзіңді қорғау үшін болды. Было. Мағанда бірнеше рет хабарласқан, түрлі маркетингтік заттар ұсынды, банк картамды сұрады, бірақ мен ештеңе айтпадым. Банктен звондайды. Сол туралы айта аласыз ба? Сізге хабарласқан уақыттар болды ма? Көп болды. Көп болды. Не деп хабарласты? Соңғы цифрсын сұрайды, как код барады дейді, соны айтты дейді. Өзіңіз қалай, олардан қалай қорғану керек деп? Отшивать ету керек. Грубым тоне. Қалай бар солай. Қала тұрғындарының бір шамасы бұл жағдайдан хабардар болып шықты. Тіпті кейбіреуіне қоңырау шалып, өздерін банк қызметкері ретінде таныстырған. Тәртіп сақшылары тұрғындарға барынша сақ болуды ескертеді. Эльмира Көшекбаев, Влад Рогушев, Тәулік. Өңірімізде жиым-терім науқаны басталды. Ауа райының қолайлы болуына байланысты диқандар ерте қамданған. Әйтсе де биыл астық көлемі аз болуы мүмкін. Мамандар осындай болжам жасап отыр. Былтыр 531 мың центнер астық жиналса, биыл бұл көрсеткіш 450 мың шамасында, дейді агрономдар. Егін жинау науқанына 14 мың тонна дизель отыны бөлінді. Шаруаларға литрі 265 теңгеден сатылып отыр. Арпа өнімін жинау басталды. Бұл ауыра, қобда, мартук, мұғалзар,
темір және қамыт аудандарында басталып, жинау жұмыстары басталды. АЗФ 13 бау-бақша ұжымын жер астынан шыққан су басты. Құтқарушылар мен коммуналдық мекеме қызметкерлері 3 аптадан бері осы жерде. Алайда судың қайдан шығып жатқаны белгісіз. Үрейі қашқан жұрт баспанасыз қаламыз ба деп зары елеп отыр. Қарлығаш Өмитова тарқатады. Бұл АЗФ 13 бау-бақша ұжымы. Мұнда шамамен 100-ге жуық отбасы тұрып жатыр. Дені көп балалы, әлеуметтік аз қамтылған отбасылар. Тұрғындардың күндіз күлкісі, түнде ұйқысы жоқ. Себебі үйлерін су басу қаупі жоғары. Баспанасыз қаламыз ба деп қорқады. Жер астынан шығып жатқан су 20 күннен бері халықтың мазасын қашырған. Бүгінгі қазіргі проблемаға шақырғанбыз. Осы момент бізде уже 17-ші күн. Суға кетіп отырмыз, жердің астынан су шығып отыр. Біз бірінші енді білмегесін болақ дейді, бірінші енді су таза болғасын. Енді су қазір таза емес, осы 10 күндей болып болды, су деген лас, енді ішінде химия ма арасында түсінбейміз, ақ не порошок сияқты бірдеме шығады. Иә, төрт тұрғынымыз уже суға, төрт ауылға кетті суға. Сол енді өзіміз күшіміз жетпей атқасын, МЧС-ке де бардық, Ақбұлаққа да бардық. Бәрі адамдар кет, утечка жоқ деп, утечка жоқ деген. АЗФ 13 бау-бақша ұжымы көктем келсе суға кетеді. Маңайда елек өзені ағып жатыр. Ал жаздың ыстығында аулаларын басқан судың қайдан шыққанын түсіне алмай әлек. 112 қызметіне хабарласып, мән-жайды айтқан. Құтқарушылар ассенизаторларды жіберіп суды сорғылған. Мұнымен мәселе шешілмепті. Ал Алматы ауданы әкімдігінің өкілдері болса, мән-жайды анықтап, шара қолданамыз деп уәде берді. Көбінесе отбасындар 6 баласы бар, 3 баласы бар дегендер, со төрт участок суға кетіп жатыр. Енді кішкене қазір жаз болғасын. А ертең мектеп басталады, да, сосын су тоқтамаса, енді білмейміз, химия ма, не төгіп жатқан. Қиындап кетті бізге. Сол енді мына сізді шақырып отырмыз, телевидение бізге көмек болсын деп. Біздің дауысымызды естісін. Біз енді сол акимат па, Ақбұлақ па, бізге көмек керек. Тұрғындар мінекей 17-ші күн судың қайдан және қалай келгенін білмей әлек. Су көшеге үйлердің аулаларына да кірген. Төтенше жағдайлар департаментіне Ақтөбе Су Энерджи Группқа да хабарласып, дұрыс жауап алмадық деп отыр. Жергілікті биліктен мәселені тез арада шешуді сұрайды. Қарлығаш Шаумитова, Влад Рогошов, Тәулік. Ақтөбеде 12 мектеп жаңа оқу жылына дайын емес. Құрылыс жұмыстары әлі жүріп жатыр. Олардың арасында нөмір 9-ші гимназияда бар. Оқу жылының басталуына 3 аптадай уақыт қалды. Әйтсе де мектепте құрылыс жұмысы қазан айына дейін жүргізілмек. Оқу жылының басталуына бір айдан аз уақыт қалды, ал шаһарымыздағы бірнеше мектепте құрылыс жұмыстары әлі аяқталмаған. Білім беру ордалары оқушыларын қабылдауға дайын емес. Солардың бірі номері 9-ші орта мектеп гимназиясы. Қазір құрылысшылар мектептің сыртын қаптап жатыр, жөндеу жұмыстары кеш басталған. Қазіргі таңда 9-ші орта мектеп гимназиясында күрделі жұмыстар жасап жатыр. Ол сыртқы қаптау, сайдингпен қаптап жатыр. Қазіргі таңда 40% жұмысы бітті. Негізі жұмыстың аяқталуы бірінші қазанға дейін аяқтаймыз деп жатыр. Негізі подрядчик ТО КАЗ Еврострой. Облыс бойынша 410 мектеп бар. Олардың 270-і жаңа оқу жылына сақадай сай. Ал қалған оқу орындары 25-ші тамызға дейін дайын болуы керек. Бұл өңірде 25 мектепке күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланған. 13 мектептің құрылысы 1-ші қыркүйекке дейін аяқталуы тиіс. Ал қалған 12 мектептің құрылысы жалғаса береді. Эльмира Көшекбаев, Влад Рогошов, Тәулік. Мәртік ауданында жасыл желек заңсыз кесілуде, ағаштардың оталып жатқанын байқаған тұрғындар құзырлы органдарға шағымданған. Алайда Мәртік аудандық әкімдігі мен жергілікті полиция әрекет етпепті. Қазір бұл іспен табиғат жанашырлары айналысып жатыр. Экологтар оталған ағаштардың тұқымы мен түрлерін анықтауға кірісті. Ботагөз Сахитжанова әңгімелейді. Мәртөк ауданында ағаш кесу жалғасуда. Тұрғындар бұл заңсыздықты тоқтатуды сұрап отыр. Табиғатқа зиян келтіріп отырғандарды жауапқа тартуды талап етуде. Жайқалып тұрған жасыл орманымызға тыныштық берсін дейді ашынған жұрт. Ауыл тұрғындары оталған көк желекті видеоға түсіріп алған. Аудан әкімшілігі хабарсыз болып шықты. Мәселемен табиғат жанашырлары айналысуда. Ситуация похожая. Мен аудандағы таныстарымның бәріне қоңырау шалдым. Мәртөк ауданының әкімінің орынбасарына хабарластым. Алайда ол мұндағы болып жатқан жайттан хабарсыз екенін айтты.
ағаштарды заңсыз кесуге болмайды. Мәрток және Қарғалы біздің жасы жилекті аудандарымыздың бірі. Мұндай ағаштардың тамырына балта шабу дұрыс емес. Ағаштарды дәл осылай кесер болсақ, облысымызда түк қалмасы анық. Әкім орынбасарының сөзіне сүйенсек, қазір барлығы тоқтатылған. Жаңа жобаға қатысты істің ақарасы әлі де анықталмақ. Мәрток ауданы табиғатымен танымал, ал Қазан ауылының айнала бой көтерге жасыл белдеу тұрғындарының тазауы мен тыныстауына мүмкіндік беретін өкпесіне айналды. Жұрт көп жылдан бері жайғалып тұрған ағаштарымыздан айырылып жатырмыз деп налыйды. Заңсыз ағаш кесуге жол бергендерді қатаң жазалауды талап етіп отыр. Соңғы уақытта Ақтөбедегі шағын қоқыс алаңдары жиі сынға ұшырап жүр. Тұрғындар тарапынан шағымдар да көбейген. Қала тұрғындары жан айқайларын әлеуметтік желілерге жарыса жариялауда. Тұрмыстық қалдық шығаратын жаңа компанияның іске кіріскеніне бір апта болды. Шаһарымыз тазарды ма? Тілші тарқатады. Шахармыздың санитарлық жағдайы әлі өзекті. Ауасы таза әрі әдемі қалада өмір сүру үшін тұрмыстық қалдықтар уақытылы шығарылып тұруы шарт. Тамыздың бірінен бастап Ақтөбеде күл қоқыс шығаратын жаңа компания іске қосылды. Атыка қызмет серіктестігі айналысады. Жергілікті бюджеттен бөлінген қаражат та қомақты. Қала тұрғындары әзір нәтиже көрген жоқпыз деп отыр. Нұрсетеде тұрамын, көбіне мусорды алып болмайды. Контейнер толып тұрады, жазда білесіздер ғой, тем более. Ассыда ана жаңағы тамақтардың несі түседі қайта-қайта. Ана мусорды бір-екі аптадай ма жатады, ана толады, жанының бәріне былай неге дейін кетеді, иә, борға дейін кетеді, ана содан кейін тазартқанның өзінде асты не болып тұрады, иісі сынып қалады ше, біразға дейін жағады, иісі шығып сөйтіп тұрады мусорды. Мәселен, мынау батыс екі ауданы. Мұндай көрініс әр аулада бар десек артық айтпаймыз. Қоқыс жәшіктерінің маңайы да тұрмыстық қалдыққа толы. Тұрғындарының айтуынша, арнайы техника бұл жерлерге аптасына бір рет қана бас сұғады. Әлеуметтік желіге салып немесе бұқаралық ақпарат құралдарына хабарласқан соң ғана әрекет етеді дейді халық. Қыста былай алып тұрады нормальныйға. Жазда қыста да білмеймін, енді көп байқамай шығармын. Жазда бірақ ана есі шыққан қатты білінеді бізде. Сосын бізде домдағы нелер тұратын адамдар өздері звондайды, енді қайта-қайта қоймай бәрі звондап шығады, содан кейін барып алатын мусорды. Қоқысты уақытында жинау қазірде өзекті мәселелердің бірі болып тұр. Тұрғындардың коммуналдық мекемеге қояр жалғыз тілегі қоқысты дер кезінде шығару. Қарлыға Шаумитова, Влад Рагушов, Тәулік. Шетелден келген автокөліктерге тексеріс күшейді, құжаттарды түгел әрі дұрыс болуы шарт. Қазір Ақтөбе өңіріне келінген 100-ден автокөлік тексеріліп, күмән туғызатындары сараптамаға жіберілген. Мәселен, жалған құжатпен жүрген 4 шетелдік машина айыппұл тұрағына қойылды, ал иелеріне қатысты тексеру басталды. Аумағында қазіргі таңда заңдастыру көлік құралдарын шетелден әкелінген 1 қыркүйек 22 жылға дейін әкелінген көлік құралдарын заңдастыру барысында біздің мына қызметкерлер, процессинг орталықтың қызметкерлері жалған құжаттар ұсынылғаны туралы жаңағы мәлімет түскен болатын. Соны тексеру барысында біз сол құжаттарды анықтап біліп, сол жалған екен беріп, қазіргі таңда 385-ші қылмыстық кодексінің 385-ші бабының 1-ші бөлігімен қылмыстық іс қозғалып, қазіргі сараптамалар тағайындалды. Биыл 1-ші шілдеден бастап елімізде әлеуметтік кодекс күшіне енді. Енді қазақстандықтар зейнетақы жинағының 50% өз таңдауымен жеке инвестициялық компанияларға аударып табыс таба алады. Ескере кететін жайт, мемлекет ұлттық банк басқаратын жинақтардың сақталуына ғана кепілдік береді. Ал инвестициялық компанияға берілген зейнетақы жинағына сол компания жауапты болады. Енді қате аударылған міндетті зейнетақы жарналарын және әлеуметтік аударымдарды қайтаруға онлайн өтініш беруге болады. Пилоттық жоба негізінде азаматтарға ыңғайлы болу үшін электрондық үкімет порталы арқылы артық немесе қате төленген әлеуметтік аударымдарды және міндетті зейнетақы жарналарының қате есептелген сомаларын қайтару бойынша сервис іске қосылады. Өтінім беру үшін жұмыс берушіге электрондық үкімет порталындағы деректерді толтыру қажет. Сондай ақ төлеушінің деректемелерін және оның төлем тапсырмасының деректерін көрсету қажет. Бұған дейін жұмыс берушілер мемлекеттік корпорацияға келіп, ақшалай қаражатты қайтару туралы өтінішті қағаз күйінде тапсыратын. Одан бөлек өтініштер почта қызметі арқылы жіберіліп, оларды жеткізу ұзақ уақытты талап ететін. Азаматтардың қолайлығы үшін e-gov.kz порталында осы сервис іске қосылып отыр.
Шымкентте су арналарынан екі сәбидің мәйіті табылды. Төтенше жағдай департаменті қоғаммен байланыс тобы осылай деп мәлімдеді. Қаратау ауданы геологтар саяжайындағы арнадан екі жасар бүлдіршіннің мәйіті тапты. Екінші қайғылы оқиға Абай ауданының Алматы тасжолы бойында болған. Көшеден өтіп бара жатқан адамдар қалалық тазарту жүйесінен бір жастағы қыздың мәйітін көрген. Бұл тазарту жүйесінің тереңдігі 40 сантиметр, ені 1 метр, екі жағдайда да бүлдіршіндер ата-анасының қара онсыз қалған. Құтқарушылар балаларды, әсіресе сәбилерді үнемі бақылауда ұстауды сұрайды. Ел жаңалықтары келесі топтамада. Астанада үстіне футбол қақпасы құлап кеткен 10 жасар бала көз жұмды деп хабарлайды Закон Кезет басылымы. Оқиға кеше Елордамыздағы нөмірі 10-шы мектептің аумағында болған. Оқушыны алған жарақатынан бірден көз жұмған. Қазіргі таңда баланың өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Қарағанды қаласында ауруханаға түскен 14 бала тамақтан уланбаған. Бұл туралы үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният мәлімдеді деп хабарлайды Қазақпарат. 7 бала ауруханадан шыққан, қазір дәрігерлердің бақылауында. 6 бала әлі реанимацияда жатыр. 4 баланың жағдайы оң динамикамен ауыр жағдайда қалып отыр. Алтағы 2 баланың жағдайы өте ауыр. Осы оқиға бойынша күн сайын кеңейтілген консилиум өтуде. Мамандар балаларды токсикалық заттардан қатты уланды деп пайымдауда. Қазір сот медициналық сараптама жүріп жатыр. Қазақстанда импорттық кеңсе қағаздарын сатып алуға тыйым салынбақ деп хабарлайды Қазтаг. Ішкі нарықты қорғау, ұлттық экономиканы дамыту, отандық тауар өндірушілерді қолдау мақсатында қолға алынып отыр. Тізімге А3 пен А4 пішіміндегі жазу, басып шығару немесе басқа графикалық мақсаттар үшін пайдаланылатын қағаз кіреді. Бұл ретте тауарларды жұмыстар мен көрсетілетін қызметтерді отандық өндірушілер, тауарларды тізіліміндегі әлеуеті өнім беруші өндірген тауарлар мемлекеттік сатып алуға қатысуға жіберледі. Құжат қабылданған жағдайда мемлекеттік сатып алуды жүзеге асыру кезінде ұлттық режимнен ұсынылған алып қою 2 жыл бойы қолданыста болады. Жоба 2023 жылдың 18 тамызына дейін қоғамдық талқылауда болады. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс. Үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Офтальмолог. Бүгін халықаралық офтальмология күні Ақтөбеде көзі нашар көретіндер көбейген. Жергілікті көз дәрігерлері смартфонның зиянын айтып дабыл қағуда. Жемқорлықпен бірге күресейік, антикор ерікті болуға шақырады. Роботтар, роботтар, роботтар. Ақтөбедегі роботтар. Робопарк Ақтөбемол сауда және ойын-сауық орталығында роботтар көрмесі. Робопаркке 19 тамыздан 1 қазанға дейін кел. Роботтар сені күтеді. 0+. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келе ме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Небары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар, білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10 және 20:40 көріңіздер. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл.
Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Өңірімізде көзі нашар көретін балалар саны артқан. Олардың арасында зағиптары да жоқ емес. Ақтөбелік дәрігерлер жаңа туған нәрестелер ішінде қос жанары мүлде көрмей туылатындары да болады дейді. Бұған себеп босанушының денсаулығындағы кінәрат пен сәбидің шала туылуы. Бүгін халықаралық офтальмология күні, жергілікті көз дәрігерлері смартфонның зиянын айтып дабыл қағуда. Балалардың ұялы телефонда отыру уақытын шектеуге кеңес береді. Көз ауру қазіргі күнде көбейіп келе жатыр. Ол деген баланың шала туғанына байланысты, қазіргі деген қазіргі замандағы телефон дейміз ол, соғанда орай көп балдарда бір жастан аса көз көруі нашарланып бара жатырды. Облыстық перинаталдық орталығында соңғы 2 жылдың ішінде 10-нан астам шақалаққа ота жасалған. Дені шала туған нәрестелер қос жанарында ақауы барларға операция жасауға мұнда мүмкіндік бар дейді мамандар. Диагностикадан өткізуге де жағдай жасалған. Айта кетейік, облыстық перинаталдық орталығы батыс өңірі бойынша сәбилердің көзіне ота жасайтын жалғыз медициналық мекеме. Жемқорлықпен бірге күресейік, антикор ерікті болуға шақырады. Мұндағы мақсат белсенді азаматтарды, жастарды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-шараларға тарту, коррупцияны азайту, жемқорлыққа қарсы волонтерлік жобасына кез келген адам қатыса алады. Ол үшін Марисев көшесінде орналасқан департаментке хабарласу шарт. Ақтөбе облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі жемқорлыққа қарсы волонтерлік жобасының іске қосылғандығын хабарлаймыз. Жоба шеңберінде сіз қоғамда сыбайлас жемқорлыққа төзбеушілік ахуалын қалыптастыруға, сондай-ақ сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтар жасауға ықпал ететін жағдайлар мен себептерді анықтауға және олардың салдарын жоюға барынша жәрдем көрсете аласыз. Сондықтан азаматтарды жобаға қатысуға шақырамыз. Жобаға қатысу үшін департаментке Маресев 93 мекенжайы бойынша немесе 72 82 91 анықтама телефоны бойынша хабарласуға жет. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама. Рика ТВ арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 300. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10 және 20:40 көріңіздер. Газетті телефоныңыздан оқыңыз. Күн сайын және тегін. Еврика әр қашан сізбен бірге. Телеграм және Инстаграмда жазылыңыз.